Атышулы оператор роп компаниясының ресми құрылтайшысы Шынар Мұхтарова кінәсін толық мойындап, бүгінгі сот отырысында көзіне жас алды. Биыл шілдеде Біріккен Араб Әмірліктерінде ұсталған ол елден қашпағанын тек шетелге ота жасату үшін барғанын айтып отыр. Сотталушыға сеніп тапсырылған бөтеннің мүлкін емдену және қылмыстық құқық бұзушылықты ұйымдастыру баптар бойынша айып тағылған. Бүгін Мұхтарованың адвокаттары сот талқылауы қысқартылғанын тәртіппен өткізуді сұрады. Оған жуырда ғана сотталушының утилизация алымынан қалтасына басқан 920 миллион теңгені бірден мемлекетке қайтаруы себеп. Мұхтарованың өзі көз жасына ерік беріп дайындаған мәтінін де оқуға шамасы болмады. Айтуынша, істі болғанын білмей, онкологиялық дертін емдеуге шетел асқан. Тек Интерпол өкілдері оны ұстауға келгенде ғана мән-жайды алғаш естіпті. Сотталушы бүгінде 7 жылға сотталған компания директоры Светлана Каратенконың тұзағына оңбай түсіп қалғанмын деп ант су ішіп отыр. Каратенко оған оператор ропты басқаруға ұсыныш жасағанда бар былықтан бейхабар болыпты. Жауап алу барысында Мұхтарова дивиденд ретінде алған 920 миллион теңгені пайдаланбағанын, тек шотында жатқанын айтты. Естеріңізге сала кетейік, 5 ай бұрын Астана қалалық қылмыстық істер жөніндегі ауданаралық соты оператор роп басшыларымен олармен ауыз жаласқан экология министрінің бірінші орынбасарын соттаған болатын. Мен бұл Қазақстан экологиясы үшін пайдалы болады деп ойладым. Қағаздардың қырсырына үңілмей бір қатар құжаттарға қол қойдым. Қазір нақты қандай құжатқа қол қойғанымды айтып бере алмаймын. Мен өз кінәмді толық мойындайым. Мені құзырлы органдардың іздеп жатқанын білмедім. Қазақстанға өз еркіммен оралдым. Қазіргі уақытта менің науқас анам бар, ол Алматыда көмекке мұқтаж.